Елімізде тіршілік нәрін тиімді пайдалану мақсатында заманауи тәсілдер қолданылмақ. Ол үшін фермерлердің су үнемдеу технологияларын сатып алу шығынының 80% субсидияланады. Бұл туралы премьер-министр Әлихан Смайылов үкімет отырысында айтты. Жиында су ресурстарын басқару жүйесін дамытудың 2024-2030 жылдарға арналған тұжырымдамасының жобасы қабылданды. Су ресурстары және ирригация министрі Нұржан Нұржігітовтің айтуынша, тұжырымдама бойынша елдегі су қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жаңадан 20 су қоймасы салынып, қолданыстағы 15-ні реконструкциялау жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ 14000 шақырымнан астам ирригациялық каналдар мен гидротехникалық құрылыстарды жаңғырту көзделіп отыр. Бұл жұмыстар су шығынын төмендетіп, қолда бар су ресурстарының көлемін ұлғайтуға сеп болмақ. Сондай-ақ су арналарын цифрландыру және суару жүйелерінің есебін автоматтандыру көзделіп отыр. Үкімет басшысы фермерлерді су үнемдеу технологияларын сатып алуға жұмсаған шығынның 80% өтеп беру жоспарланғанын жеткізді. Бұл арқылы суарбалы жерлердің көлемі 1,3 миллион гектарға дейін ұлғайып, 2,1 текше километр су үнемделеді. Әлихан Смайылов бұл мақсатқа қол жеткізу үшін жауапты министрлікке бір ай мерзімде отандық су үнемдеу жабдықтарын өндірісін ұйымдастыру жөнінде нақты ұсыныстар енгізуді тапсырды. Селекторлық жиында облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев баяндама жасады. Сыр өңірінде соңғы жылдары су тапшылығына байланысты егін шаруашылығын әртараптандыруға басымдық берілуде. Биыл күріш көлемі 5000 гектарға қысқарады. Бүгінде күріш алқаптарының тең жартысы лазер арқылы тегістелген. Озық технология арқылы тегістелген жер суды 15%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік береді, дейді аймақ басшысы. Суды пайдалану тиімділігін арттыру үшін облыстың егіс көлемінің 60% сумен қамтамасыз ететін сол жаға магистралды каналына суды бөлу және есеп қалуды автоматтандыруды бастадық. Бүгінде австриялық Рубикон компаниясының тәжірибесін енгізу үшін жобалық сметалық құжаттар әзірленуде. Су үнемдеу технологиялар көкөніс, бақша, картоп, мал азғындық және жүгері дақылдарын егуге де пайдалануда. Бұл бағытта биылдан бастап 500 жобаны жүзеге асырамыз. Жобалар толық қуатына жеткенде 9000 гектарды қамтитын болады. Оның ішінде Шелі ауданында қытайлық Боян компаниясымен бірлесіп 3000 гектарға тамшылатып суару әдісімен жүгері өсіру жобасы басталды. 2030 жылға дейін су үнемдеу технологияларын қолдану көлемін 20000 гектарға дейін ұлғайтамыз. Үкімет жиынынан кейін облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев арнайы мәжіліс өткізіп, күн тәртібіндегі мәселелер бойынша жауаптыларға тапсырма жүктеді. Яғни, облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу, ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармаларына қазсушар мекемесінің Қызылорда филиалымен бірлесіп, су саласын дамытудың 2024-2026 жылдарға арналған кешенді жоспары жобасына облыстың су шаруашылығы мәселелерін енгізуді салалық министрлікпен пысықтауды тапсырды. Күн тәртібіндегі екінші мәселе бойынша облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасына шағын және орта кәсіпкерліктің негізгі макроэкономикалық көрсеткіштерінің сапалы және мерзімінде орындалуын қамтамасыз ету, жаңа өндірістерді дамытудың, жұмыс орындарын ашудың тиімді жолдарын қарастыру жөнінде тапсырмалар берді. Азамат Әуесхан, Елдос Асан, Ғалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.